Қолайлы инвестклиматтың арқасында елімізге тартылған инвестиция көлемі көңілгөншітерлік. Оның үстіне қазір инвестициялар және даму министрлігі, экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының инвестициялар комитетінің мүшесі болуға келіссөздер жүргізіп жатыр. Бұл өз кезегінде Қазақстанға келетін инвестиция көлемін еселей түспек. Министр Жеңіс Қасымбектің айтуынша, ведомство 2020 жылға дейін халықаралық қаржы орталықтары орналасқан Токио, Сингапур, Шанхай және Нью-Йоркке тікелей әуе рейстерін ашуды жоспарлап отыр. Мы планируем, что в 2017 году мы сможем. Біз 2017 жылы инвестиция комитетінің мүшесі бола аламыз. Бұл Қазақстандағы инвестклиматтың ең жоғары деңгейде екенін білдіретін болады. Инвестордардың құқығы қорғалады, бәсекеде болады. Сондай-ақ ведомство басшысы биылдан бастап протон зымыран тасығышының шырылуы азая түсетінін айтты. Жыл соңына дейін Байқоңыр жөніндегі үкіметаралық комиссия ғарыш айлағын пайдалану және оның дамуы бойынша жаңа тұжырымдама қабылдайды.